Барлығыңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге алма қосылып жасалатын жемісті шайдың рецептісін ұсынғым келеді. Пайдасы өте мол, міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Бізге енді бір жасыл алма керек болады. Осыны екіге бөлеміз де бір жартысын ғана қолданамыз. Сол бөліп алған жартысын тазалап, жұқа етіп турап шығамыз. Енді осы туралған алмаларды саламыз. Одан кейін үстіне лимон согын құямыз. Мен жарты лимонды сығып салып жатырмын. Сол жарты лимоннан 20 грамм сок шықты, соны құямыз. Болмаса 10 грамм құйсаңыздар да болады. Мен 20 грамм құйдым. Енді үстіне осындай көк шайды салатын боламыз. Бұндай көк шай болмаса пакетиктегі көк шайды салуға болады. Енді үстіне 2 шай қасық көк шай саламыз. Егер де сіздерде осындай көк шайдың осындай пакетигі ғана болса, онда 2 пакетик салыңыздар. Екеуде 2 көк шайда жоқ болса, осындай пакетиктегі қара шай болса, онда бір ғана штугын салыңыздар. Үстіне енді 2 ас қасық бал саламыз. Енді үстіне қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Менде ыстық суым қазір ғана қайнап болды. Енді үстіне құямыз. Мінекей барлығы дайын. Енді жағыслап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін 2-3 минутқа бұқтырып қойыңыздар. Сол кезде дәмі мен түсі шығады. Шайымыз да дайын. Шай өте керемет болып шықты. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Ал шайдың пайдасын өздеріңіз де білесіздер. Сіздермен болған Гүлайым. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк қойып, комментарий жазып қойыңыздар. Және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.